Елімізде болған террорлық шабуыл кесірінен мыңдаған отандасымыз шетелдерде қалып қойды. Олардың басым бөлігі Түркиядан ұша алмаған. Әуежайлар жабылғандықтан 5-ші қаңтардан бері Стамбулда мыңнан аса жолаушы елге жете алған жоқ. Осыған байланысты Түркиядағы елшілік пен консулдық жедел штаб құрып, азаматтарымызға жан-жақты көмек көрсетті. Түркиядағы тілшіміз Айдос Әшімұлы қазір бізбен байланыста. Айдос, отандастарымыздың қазіргі жағдайы қалай? Рахмет, саламат. Қазір жағдай бірте-бірте тұрақталып келеді. Бүгінге дейін Түркияда қалып қойған мыңнан аса жолаушының 800-ге жуығы елге аман-есен оралды. Бірнеше күннен бері елшілік пен Стамбулдағы бас консулдықтың жанынан құралған жедел штабтың көмегімен қиын жағдайда қалған отандастарымыз ыстық тамақ пен және тегін қонақ үймен қамтамасыз етілді. Сондай-ақ Түркияда оқитын студенттер мен осында тұратын қандастарымыз да бір кісідей жұмылып жолда қалған кісілерге бірі ыстық тамағын әкелсе, енді бірі жататын орын ретінде өзінің үйіне алып кетіп көмектерін көрсетіп жатыр. Бұған біздің жолда қалған отандастарымызда дән риза. Осындай қызметкерлеріміз бен еріктілеріміздің бар екені қуантады. Тек маған емес, барлық жолаушыларға демеу көрсетіп отыр. Барлық сауалдарымызға толық жауап алудамыз. Сондай-ақ Қазақстандағы банк жүйесі бірнеше күн істемей қалуына байланысты қаражатсыз қалған 75 адамға Стамбулдағы бас консулдықтың көмегімен елге қайтатын билет алынып берілді. Түркиядағы дипломатиялық корпус өкілдерінің хабарлауынша, алдағы бірнеше күнде жағдай толық тұрақталып, Стамбулда қалып қойған барлық отандастарымыз елге қайтарылады. Саламат. Рахмет, Айдос.